гей, лесбиянка дегендер жалпы Қазақстанда қатты өрбіп дамып бара жатыр. Міне жақында ғана Алматыда Прайд парад өтті бір түнгі клубта. Бұны көп адам біле бермейді. Бірақ олар өздерінің әрекеттерін осындай әлеуметтік желілерде кәдімгідей таратып, мақтанып жатыр. Қыз бен қыз сүйісіп, еркекке үстемдік жасап жатқандарын сахнада көрсетіп, еркекті табалап жатқаны, еркекті басып жатқандығы, яғни феминизмді дамытып жатқаны да уағыздарын, осындай әрекеттерін шынайы түрде көрсетіп жатыр. Біздің қоғамда әдейі сақал қойған біреуді бір нәрсе істеп қоятын болмаса бір орамал таққан бір қыздарымыз бір әдепсіздік танытып жатса, маған бәрібір хиджаб киемі. Ой, міне мұсылмандар деген осындай әдепсіз, бұндай сондай деп. Имамымыз бір қателесіп қалса, ой, имамдар деген мынандай деп әңгіме айтып шығып жатыр, Ол мұсылмандар да, ол да сен сияқты адам баласы. Ол да күнә жасайды, ол да қателеседі. Пәк адам жоқ, бірақ олар ұлттық құндылықты насихаттап, дінін, тілін, салт дәстүрін ұстап келе жатқан азаматтар. Ал мынау Европаның құндылықтарын алып келіп, біздің, яғни мұсылмандардың кемшіліктерін көрсетіп жатқан озбырлардың уағыздарын ешкім тосқауыл қойып отқан жоқ, өкінішке орай. Емін-еркін клубтарда, жиындарда митинг жасап, өздерінің уағыздарын жастарымызға үйретіп әлек. Сол кезде біздің болашағымыз қандай болмақ? Неге біз осыны ойламаймыз? Әлде кеш емес ағайын. Салт дәстүрімізді, дінімізге, тілімізге ие болайық. Мынау Европаны алып келе жатқан соларға біз бірге тұрып қарсы тұрайық.